Biz birgemiz aksiyası аясында жергілікті кәсіпкерлер әлеуеті әлжуаз отбасыларға көмек беріп келеді. Төтенше жағдаймен тұспа-тұс келген Рамазан айында жомарт жандар жақсылық жасауды еселеткен. Бұған дейін бірнеше рет қайырымдылық шараларды ұйымдастырып, игі істердің басқасында жүретін жергілікті кәсіпкер Байкен Әшірбаев төтенше жағдай кезінде аз қамтылған жанұяларға жәрдем беруді жөн көріпті. Фарида Жабылбаева жалғыз бастана, ол 4 бала тәрбиелеп отыр. Өзі жергілікті ауруханалардың бірінде еден жуушы болып қызмет етеді екен. Қиын қыста уақытта қол ұшын созған жомарт жанға алғысын білдірді. 4 баланың анасымын, күйім жоқ, қайтыс болған. Осы продуктыны беріп атқанын естіп келіп отырмыз. Байкен аға рахмет. Бұған дейін алғанмын. Елтай ауылында тұрғам, ол жақтан да алғанмын мен негізінде. Квартирада тұрғанмын да. Қуаныштымын, рахмет. Қиын қыстау кезде бұл да бір жәрдем болды. Үлестірілген азық-түлік себетінде 25 келі ұн, 5 литр өсімдік майы, 5 келі қант, 5 келі макарон, шай сынды күнделікті тұтынатын азық-түлік түрлері де бар. Сонымен қатар бетперделерді таратылды. Қарапайым халыққа азық-түліктерді кәсіпкерлердің өзімен бокстан әлем чемпионы Қайрат Ералиев те үлестіріп берді. Елді мекеніміздің тұрмысы төмен, жағдай төмен отбасыларға көмектесу бұл ораза айында үлкен бір сауапты істердің бірі деп ойлаймын. Сол себепті Байкенамызға тек қана жақсылық деймін. Елімізде осындай үлкен еліміздің жанашыр азаматтары көбейе берсін. Жергілікті кәсіпкер Шымкенттегі жылан бұзған Абдулабад, Қызылжар, Тұрдыабад, Маятас, Туғыз, Бадам 1, Бадам 2, Жұлдыз, Жалын, Қаратөбе, Қайнарбұлақ тұрғын алаптарындағы аз қамтылған отбасыларға азық-түлік себетін үлестірді. Жергілікті тұрғындар өз алғыстарын білдірді. Биыл осымен 7-ші рет өтіп жатыр. Биылғы бүкіл дүниежүзіне келген індетке байланысты өзінің беріп атқан жәрдемінің көлемін екі есе көбейтті. Қазір 500-ден көп үйге жәрдем беріп жатырмыз. Қазір екі бағытта жұмыс істеп жатырмыз. Бір бағыт өзі болса, екінші бағыт Сайрам елді мекенінде Қаратау ауданына қарасты елді мекендерге дәл осындай көлемде тарқатылып жатыр қазір. Айта өте қасиетті айда қайырымды жасауды азаматтық міндеті санап, 550 отбасының алғысын алған жомартжан жерлестеріне жәрдем беруді алдағы уақытта да жалғастырмақ ниетте екен. Нұрлан Пайызов, Антон Семенов, Нұрланбек Саидов, Нар-Ньюс.